Алтын ұя мектептердің есіктерін айқара ашатын уақыты жақын. Облысымызда мектепке жол акциясы жалғасып жатыр. Оның аясында көп балалы және аз қамтылған отбасылардан шыққан балаларға қажетті көмек көрсетілуде. Бүгін акция аясында кезекті іс-шара өтті. Мектепке жол акциясы елімізде жыл сайын ұйымдастырылады. Облыстық достық үйі де шет қалмады. Акция аясында оқушылар мен балабақша тәрбиеленушілеріне мемлекеттік тілдегі кітаптар, сондай-ақ сабаққа ерікті оқу құралдары табысталды. Мы пригласили 7 Біз 7 балабақша, 10 мектеп және 3 әлеуметтік серіктес өкілдерін шақырдық. Балаларға барынша қуаныш сыйлаудамыз. Менің ойымша, дәл осы форматта өзіміздің серіктестеріміз, білім беру мекемелерімен ынтымақтастығымызды ұсынамыз. Өйткені, қазақстандық патриотизмді дамыту және мемлекеттік тілді өркендету сияқты міндеттерді іске асыру үшін олардан артық ешкім жұмыс істемейді. Балаларға сыйлаған кітаптарда ертегілер, сондай Қазақстан халқы ассамблеясының қызметіне және жалпы еліміздің тарихына арналған материалдар бар. Кітаптар тапсырылғаннан кейін Татар өнер мектебі мен қаланың музыка мектебінің оқушылары өнерлерін көрсетті. Білім күні қарсаңында балалар кітаптарды сыйға алып, ерекше қуанышқа бөленді. Я считаю, что это очень хороший шаг. Менің ойымша, бұл білім күніне өте жақсы бір көңіл күй сыйлады. Себебі мен мектепке қуанып барамын. Маған туған өлкеміз туралы екі керемет сыйға тартылды. Бұл өте жақсы. Мен кітап оқығанда жақсы көремін. Сондықтан бұл сыйлық маған ұнады. Здесь я пела Мен мұнда ән айттым. Маған екі кітап сыйға берілді. Маған олар өте ұнады. Өйткені мен кітап оқығанда жақсы көремін. Сонымен қатар мен татар тілінде ән айттым. Мектепке жол акциясы елімізде 15 жылдан бері өткізіліп келеді. Оған барлық ниет білдірушілер қатыса алады. Еріктілер, кәсіпкерлер, меценаттар, үкіметтік емес ұйымдар және басқалар. Қатысушылар мұқтаж отбасыларына қолдау көрсетіп, өзгелерді де игі іске жұмылдыра алады. Нұргүл Садықова, Ботагөз Дандыбаева, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.